келесі есебіміз бір азайтылған x-тің үш дәрежесі бөлінген x көбейтілген х-тің үштен бір дәрежесі дейді олай болса бірінші мен алымын ашайын бір азайтылған үш үш x қосылған үш тің квадраты азайтылған x тің үш дәрежесі ал бұның бөлімінде x тің бірге үштен бірді қосатын болсақ үштен төрт дәрежесі dx екен енді тура осы алпыс отыз төртінші есеп сияқты жеке жеке бөліп тастайық сонымен көріп отырғандарыңыздай интеграл x тің минус үштен төрт дәрежесі азайтылған үш көбейтілген тің бір азайтылған үштен төрт дәрежесі қосылған үш еселенген x тің екі азайтылған үштен төрт дәрежесі азайтылған x тің үш дәрежесі азайтылған үштен төрт және dx екен Ә, енді бұны есептейтін болсақ анда мыналарды ортақ бөлімге келтірейік мынаған үштен береміз мынаған үштен мынаған үштен берсек x тің минус үштен төрт дәрежесі азайтылған үш x-тің минус үштен бір дәрежесі қосылған үш өселенген. x тің үштен екі дәрежесі азайтылған үш мына жақта x-тің 9, 9-дан 4 тазайтатын болсақ, 3-тен 5 дәрежесі және dx. Демек, онда бұны біз x-тің n дәрежесінің алғашқысын тауып отын формуласын пайдаланды саламыз. Сонда бұның жауабы x-тің минус 3-тен 4 қосылған 1 бөлінген минус 3-тен 4 плюс 1 Аз айтылған үш еселенген -тің 3 еселенген x-тің минус 3-тен 1 плюс 1, минус 3-тен 1 плюс 1, қосылған үш еселенген, X -тің 3 еселенген x-тің 3-тен 2 дәрежесі қосылған 1. Тура осылай бөлімінде де 3-тен 2 плюс 1 аз айтылған x-тің 3-тен 5 дәрежесі қосылған 1 бөлінген 3-тен 5 қосылған 1 және плюс сын ұмытпаймыз. Енді бұны ұқшамдасық 3 минус 4-тен 1, сонымен нау минус 4-тен 1. Ал енді көріп отырғандарыңыздай, төрттен бір деппін ғой үштен бір болады екен ғой мына жақта минус үш алдына шығады яғни мынадан ә, минус үштен бірге тең сонымен оы бө... алымына шығаратын болса ол минус үшке тең келесі көбейтілген икстің минус үштен бір дәрежесі келесісі бұл азайтылған үш көбейтілген екіден үш көбейту x тің үштен екі дәрежесі қосылған бестен үш көбейтілген үш икстің 3-тен 5 дәрежесі. Келесі мынау 8-ден 5 азайтылған 8-ден 5 көбейтілген x-тің 8-ден 5 емес, 8-ден 3 екенін қорып кешіңіздер 8-ден 3, 3 көбейтілген x-тің мына жақта 3-тен 8 дәрежесі плюс с тең екен. Но 35-ші есебіміз.